أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا كريم أما بعد bizler bugün لواقح أنوار القدسية في بيان العهود المحمدية kitabымен 12-ci dersке keldik. 9-cı ösiyet El-ahdu tasi' fi neşril ilmi ve dilaleti alel hayri. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik ösiyetinin 9-cı ösiyeti bol bilimde jayu және жақсылыққа нұсқау жайында. أخذ علينا العهد العام من رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا لم نعمل بعلمنا أن ندل عليه من يعمل به من المسلمين. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізден серт алды. Не нәрсеге? Егер біз өзіміз білетін білімімізге амал ете алмасақ, сол нәрсеге амал етуге шамамыз жетпесе, басқаларға, соған амал ете алатын басқа адамдарға сол жақсылықты нұсқау, басқа мұсылмандарға. Яғни кейбір жағдайларда болады, біздің шамамыз келмейді, немесе жаңағыдай қаражат жағынан, немесе басқа жағынан, немесе мүмкіндіктер болмайды. Соны жасай алатын басқа адамдарға осы жақсылықты нұсқау. وَإِنْ لَمْ يَكُنْ ذَلِكَ يَجْبُرُ خَلَلَنَا عَلَى التَّمَامِ. Алайда бұл жерде шейх негізі мына мәселені айтып жатыр. Адам кейбір нәрсені өзі біледі, амал ету керек екенін біледі, бірақ амал етпей жатыр. Осындай жағдайда өзі амал етпесе де басқаларға бұйыру, басқаларға айту жайында. Өкінішке орай қазіргі заманда кейбір адамдар, бәлки бұл көпшілікте шығар, өзі бір нәрсеге амал етпей жатса, соған амал етіп жатқан басқа адамдарға не істей бастайды? Қарсы келе бастайды. Немесе соған амал етіп жатқан басқа адамдарды кекеті, төменсіте бастайды. Бұл дұрыс емес. Шейх не деп жатыр? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізден өсиет алды. Егер біз өзіміз амал етпесек те, амал ететін басқа біреулерге нұсқау. Және де мына жерде қараңыз. وَإِنْ لَمْ يَكُنْ ذَلِكَ يَجْبُرُ خَلَلَنَا عَلَى التَّمَامِ. Бірақ та бұл біздің кемшілігімізді толығымен жауып қоймайды деп жатыр. Яғни мен өзім амал етпедім, бірақ басқа бір амал ететін бір адамға айтып қойсам, сол адам амал етіп жатса, мен оған масайрап қалмауым керекпін. Ол менің бойымдағы кемшілікті не істеп жатқан жоқ, жауып тастап жатқан жоқ. Мен өзім де сол нәрсеге амал етуге әрекет етуім керекпін, тырысуым керекпін. فَإِنَّ مِنَ النَّاسِ. Өйткені кейбір адамдар бар дейді. مَنْ قُسِمَ لَهُ الْعِلْمُ وَلَمْ يُقْسَمْ لَهُ عَمَلٌ بِهِ. Алла сақтасын, бұл өте ауыр амалдардың нелердің бірі. Өйткені адамдардың ішінде бір топ адамдар бар дейді, кейбір адамдар бар. Оларға Алла тағала білім дегенді берген дейді. Білім дегенді берген. Бірақ та амал дегенді бермеген дейді. Алла сақтасын. وَمِنْهُمْ مَنْ قُسِمَ لَهُ الْعِلْمُ وَالْعَمَلُ بِهِ. Және олардың ішінде кейбір адамдар бар дейді. Оған білім де, амал да нәсіп етілген дейді. Екеуі де берілген дейді. Алла тағала осы топтың қатарынан болуды баршамызға нәсіп етсін иншалла. وَمِنْهُمْ مَنْ لَمْ يُقْسَمْ لَهُ وَاحِدٌ مِنْهُمَا كَبَعْضِ الْعَوَامِ дейді. Алла сақтасын, бұл одан да қауіпті. Және олардың ішінде кейбір адамдар бар дейді. Оларға не білім де берілмеген, не оған амал ету де берілмеген дейді. Кейбір авам халықтар сияқты дейді. وَكَانَ سَيِّدِي عَلِيٌّ الْخَوَّاصِ رحمه الله تعالى يقول يتعين على كل من لم يعمل بعلمه أن يعلمه الناس ولمن يرجو عمله به. Ұстазым, мырзам, сәйедім Али әл-Хауас былай деп айтатын еді дейді. Әрбір өзінің білгеніне амал етпей жүрген адамға міндет болады деп отыр. Ятаайяну, әрбір адамға жеке дара міндет болады, өз амал етпей жатқан нәрсесін басқа бір амал ететін басқа біреуге үйретуі, оған айтуы, және кім амал етеді ау деп үміт етілетін болса, сол адамдарға үйрету. Және осы жерде тағы да бір мәселе бар. Білімді жеткізу басқа біреуге. Ол сол білімге амал етумен тең болып саналады.
Бұған қатысты пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам бірнеше хадистері бар. Қазір мына жерде де келсе керек. Солардың бірі мән далла аля хайрин кафаилихи. Мысалға, кімде-кім біреуді бір жақсылыққа нұсқайтын болса, ол соны істегенмен тең деген. Сондықтан біздер өзіміз жасай алмай жатсақ та, мен жасай алмай жатырмын ғой деп ешкімге айтпай қоймауымыз керек екен. Сол білімді жаюымыз керек екен. Ва сами'туху маррatan ухра yaqulu. Және ұстазым Али әл-Хауастың басқа бір жерде былай деп айтқанын естідім дейді. Ма самма алимун илля ва хува я'малу би'илмиhi валау биwajhin min al-wujuhi. Қараңыз. Қандай да бір ғалым болмасын дейді, қандай да бір ғалым болмасын, ол өзінің білген біліміне амал етеді дейді. Тіпті бір басқа бір түрлердің бір түрімен болса да, бірақ ол сол өзінің білгеніне амал етеді деп жатыр. Мадама aqluhu hadiran, өзінің ақыл есі өзінде бар болып тұрса, ол сол білген біліміне әйтеуір амал етеді деп жатыр. Қалайша екен? Вазалика, оның себебі былай болады дейді. Аннаху ин амила бил мa'мурати шар'иyyati вajtanaba al manhiyat. Егер ең біріншісі ол сол шариғаттың бұйырғандарына өзі амал етіп, және тыйған тыйымдарынан өзі тыйылуы, яғни тікелей хақиқи амал жасау. Фақад амила би'илмихи бияқинин. Енді бұндай адам өзінің білгендерін, оққандарын барлығына амал етіп жатса, шариғаттың бұйырғандарын орындап, тыйғандарын тыйып жатса, бұл айқын өзінің амалына ашық айқын амал етіп жатқан адам болып саналады дейді. Иза разақахуллаху ал-ихласа фихи. Бірақ бір шарты қараңыздар. Алдында осы кітаптың ең бірінші тақырыбын айтып кеткеніміздей, егер Алла тағала оған ықылас деген нәрсені берсе. Өйткені әрбір жасап жатқан амалдарымызда ықылас болмаса, ол сауап емес. Алдында өткенімізде бәлки ол күнәға айналып кетуі де мүмкін. وَإِنْ لَمْ يَعْمَلْ بِعِلْمِهِ كَمَا ذَكَرْنَا. Бірақ та жоғарыда айтып кеткендей ол өзінің білген біліміне амал етпейтін болса, فَيَعْرِفُ بِالْعِلْمِ أَنَّهُ خَالَفَ أَمْرَ اللَّهِ. Және ол өзінің оқыған білімі арқылы ол Аллаға қарсы келгенін біледі. Әйтеуір бір күні оқиды, соны түсінеді. Оның істеп жатқан амалы дұрыс емес, шариғатқа қайшы екенін біледі да, ол білім алу арқылы. فَيَتُوبُ وَيَنْدَمُ. Содан кейін ол не істейді? Сол бұрынғы дұрыс емес деген нәрсесіне тәубе етіп өкінеді. Тәубе етіп өкінеді. فَقَدْ عَمِلَ أَيْضًا بِعِلْمِهِ. Бұл адам сол тәубе етіп өкінуі сол білген біліміне амал етуі дейді. Қараңыз, қандай нәрсе етіп жатыр. لِأَنَّهُ لَوْلَا الْعِلْمُ لَمَا اهْتَدَى. Өйткені ол сол білімді алмағанда еді, сол білімді оқымағанда еді, бұл нәрсеге жете алмас еді. Оның өзінің бұрынғы істеп жатқан амалының қате екенін білмес еді ол. Одан кейін тәубе де етпес еді ол. لِكَوْنِ تَرْكِ الْعَمَلِ بِالْعِلْمِ مَعْصِيَةٌ. Ол не нәрсені білді? Ол білген біліміне амал етуді тәрк ету күнә екенін білді де. فَالْعِلْمُ نَافِعٌ عَلَى كُلِّ حَالٍ. Демек, білім қандай жағдайда болмасын, адамға не дейді? Пайдалы деп жатыр. وَيُحْمَلُ مَا وَرَدَ فِي عُقُوبَةِ مَنْ لَمْ يَعْمَلْ بِعِلْمِهِ عَلَى مَنْ لَمْ يَتُوبْ مِنْ ذَنْبِهِ انتهى وهو كلام نفيس. Және де осыған қатысты бірнеше ғалымдардың оқиғалары тарих кітаптарында кездеседі. Өздерінің өмірбаяны жайлы айтады. Біз кішкентай кезімізде, яғни жетім қалып, көретін күнімізді көрмей, бір тілім нан үшін медресеге түстік дейді. Сол медреседен өткен тегін тамақ, тегін жатар береді. Сол жерде жүріп Алла тағала бізге ықылас үйретіп, одан кейін бүкіл амалымыз Алла үшін болып кетті деп айтады. Осындай ғалымдардың көп сөздері кездеседі. Енді мына жерде шейх мынандай бір мәселені айтып жатыр. وَيُحْمَلُ مَا وَرَدَ فِي عُقُوبَةِ مَنْ لَمْ يَعْمَلْ بِعِلْمِهِ. Енді аяттарда, хадистерде өте көп нелер келген, бізге деректер келген. Кімде-кім өзінің білген біліміне амал етпейтін болса, оған пәленше деген жаза, пәленше деген жаза, оның жазасы мынандай, оның жазасы мынандай деген өте үлкен ауыр ескертулер келген. Осы ауыр ескертулерге келетін болсақ дейді, бұл кімге қатысты? Аля ман лам ятуб мин замбихи. Сол білім алып, сол өзінің күнәсінен тәубе етпегендерге қатысты дейді. Және бұл өте бір құнды сөз деп жатыр, өте бір қымбат сөз деп жатыр, және өте бір мағыналы сөз деп жатыр. Ва мулаххасу залика аннаху ла юштарату фи тасмияти ал-инсани амилан би'илмихи адам вуқу'ихи фи маъсиятин. Енді бұлардың барлығы қысқа бір түйіні, осылардың барлығының қысқа бір түйіні, адам баласы
істеген, біліп жатқан біліміне амал етуші деп аталу үшін ол мүлдем күнә жасамау керек деген нәрсе шарт етілмейді дейді. Қараңыз. Өйткені кейбір адамдардың ешқайсысы ол масум емес, күнәдан сақталған емес. Қандай да бір адам болмасын, әйтеуір бір күнәға түсіп қалып жатады. Бұл жерден ол сөз шықпайды деп жатыр. Бірақ та кама ятабадару илал азхан, адамдардың ойына бірден келіп қоятын сияқты дейді. Яғни адамдар ойлайды, мынау амал етуші ғалым деп айтсақ бір кісіні мысалға, бұл ешқашан күнә жасамаған деп ойлап қалады. Жоқ, ондай емес деп жатыр. Кез келген адамның өзінің бір жасайтын бір несі болады, күнәсі болады, қателігі болады. Бірақ ғалымдардың қателігі, ғалымдардың күнәсі олардан біріншіден ол қателікпен болады, байқаусызда болады, немесе ғафлеттікте болады. Және сол күнә орын алатын болса, дереу ол тәубе етіп алады да. Дереу артынша барып Раббысына қайтып, жалбарынып, дұға жасап, кешірім сұрайды. Алайда адам баласы білген біліміне амал етуші деп аталу үшін ол сол жасап жатқан күнәсіне не болмау керек? Мусир, яғни үнемі үзбей жасайтын адамдардан болмау керек те. Яғни күнә жасап қойса артынша бірден тәубе ететіндерден болу керек деп отыр. Немесе кейбір адамдар сол өзі үзбей жасап жүр, сені сол үзбей жасап жүргені ары қарай не істеп жатады? Ниетті болады, оны тәрк етуге ешқандай ойына да кіріп шықпай жатады да. Ондай болмау керек деп жатыр. Варауа ибн Мажа ва ибн Хузайма марфуан, ибн Мажа және ибн Хузайма риуаят еткен хадисте былай деп келеді: инна мимма ялхақул муъмина мин амалихи ва хасанатихи ба'да маутихи илмун алламаху ва нашараху. Арасында момын адамға дүниеден өткеннен кейін артына келіп тұратын ізгі амалдары, сауап амалдарының қатарына біреуге үйретіп және басқаларға таратқан, жайған білімі деген екен. Қараңыз. Яғни білім қанша жақтан бізге пайда береді. Қазір кезде біз адам баласы мысалы тірі кезінде өзі амал жасап, өзі сауап амалдар жасап, сауап алатын болса, дүниеден өткеннен кейін бүкіл амалдар үзіліп қалады. Бірақ білімі не болады екен? Оған бәрібір сауап болып барып тұра береді екен. Варауа Муслимун ва Абу Дауд ва Тирмизи марфуан, және имам Муслим, имам Абу Дауд, имам Тирмизи риуаят еткен хадисте: Мен далла аля хайрин фалаху мислу ажри фаилихи ау қала амилихи. Жаңа айтқан хадисте айтып жатыр. Кім деген бір жақсылыққа нұсқайтын болса бір адамды, сіз өзіңіз жасай алмадыңыз, бірақ басқа біреуге айттыңыз, мынандай нәрсені істесең, мынандай сауап деп біреуді үйреттіңіз. Сол адам барып сол нәрсені істейтін болса, сізге дәл сондай сауап беріледі. Қараңыз. Мен далла аля хайрин, кім деген басқа біреуге бір жақсы іске нұсқайтын болса, жақсы істі көрсететін болса, үйрететін болса, фалаху мислу ажри фаилихи. Оған соны істеген адамның мысалындай сауап беріледі деп жатыр. Қараңыз. Өте жеңіл екен, өте оңай екен демек. Өзіңіз істей алмай жатырсыз ба? Басқа біреулерге нұсқаңыз, басқа біреулерге үйретіңіз. Варауал Баззар ва Табарани марфуан аддаллу алал хайри кафаилихи. Және Баззарда, Табаранида риуаят етілген хадисте былай деп келеді: жақсылыққа нұсқаушы істеушімен тең деген. Яғни істеушісі сияқты деп келгенде. Бұл қай жағынан? Сауап алу жағынан. Екеуі де теңдей сауап алады деген сөз. Варауа Муслимун ва гайруху марфуан, және имам Муслим басқалар риуаят еткен хадисте: Мен да'a иля худан кана лаху минал ажри мислу уджури ман таби'аху ла янқусу залика мин уджурихим шай'a. Бұл жерде және анық ашық айтылып отыр. Кім деген біреуді бір туралыққа, бір хидаятқа, бір жақсы іске шақыратын болса, оған соның сауабындай сауап беріледі деп жатыр. Яғни соның артынан қаншама адам еріп, соның айтқан сөзіне, соның айтқан жақсы амалдарына, жақсы істеріне амал етіп, оның артынан еретін болса, солардың барлығының сауабы оған беріледі деп жатыр. Және де ла янқусу залика мин уджурихим шай'a. Және оның сауабынан еш нәрсе кеммейді деп жатыр. Қараңыз. Жаңағы істеп жатқан адамдардың сауаптары кеммейді. Дәл сондай сауап жаңағы ең алғашқы үйреткен адамға да не істей береді екен? Келе береді екен. وروى الحاكم موقوفا عن علي رضي الله عنه في قوله تعالى قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Енді имам Хаким Али радиаллаху анхудан Алла тағаланың мына бір аятына қатысты былай деп тәпсірлеген жеткізеді. Қу анфусакум ва ахликум нара. Алла тағала Құранда: ей иман еткендер, өздеріңді
және өздеріңнің отбасыларыңды дозақтан құтқарыңдар деген, дозақтан сақтаңдар деген. Енді біз қалай дозақтан құтқарамыз отбасымызды, бала шағамызды, туысқандарымызды қалай құтқарамыз дозақтан? Қала сөзде айтқан екен: аллиму ахликум ал хайра, яғни отбасыларыңды жақсылыққа үйретіңдер деген екен де. Валлаху а'лам. Ва ахиру дa'wana анил хамдулиллахи раббил аламин.